Газдың есі қолқаны ғауып жұдатпай барады. Көкшетау қаласындағы Боровский шағын ауданының тұрғындары осындай күй кешіп отыр. Бала шағасырап отырған жұрт газ құбыры бір күні болмаса, бір күні жалып кетеме деп қорқады. Ал жергілікті билікпен жауапты мекеме басшылары тұрғындардың шағымын жүре тыңдап нақты жауап берер емес. Қайтпек керек. Вот эта труба газа. Мына құбырдан газ ағады, ал мұның исі осындағы пәтерлердің бәрін алып кетеді. Тіпті демалу мүмкін емес. Шағын аудан тұрғындары 2 жылдан бері газ исінің зардабын тартып келеді. Қорыққан тұрғындар тиісті мекемеге сан мәрте шағымданған, алайда түк нәтиже жоқ. Құбырлар тексеріліп, жарамсыз ауыстырылмаса бір күні қайғылы жағдайдың болуы әбден мүмкін дейді олар. У нас открыто окно между 4-5 этажом постоянно. Газдың есінен тыныс ала алмаймыз. Тіпті улануыңыз да мүмкін бұл жерде. Мысалы, мен коронавирус аурумен ауратын болсам, осы үйде өліп кетуге де болады. Өйткені аурудан кейін тыныс алуы нашарлайды. Мына үйге кіре берістен ақ газдың есі қолқаны қабады. Невозможные. Мамандар мүлде құлақ асар емес. Мен оларды бірнеше рет шақырдым. Келмеді. Тіпті құзырлы органдарға хабарласып, шағымданатынымды да ескерттім. Алайда нәтиже жоқ. Телефон тұтқасын қоя салады. Балалар ойын алаңы маңындағы газ сақтауға арналған резервуардан да иіс шығады. Тұрғындардың мәселесіне қатысты жауаптылармен тілдесу мүмкін болмады. Алайда бірнеше сағаттан кейін мамандар келіп, ақауды жоюға тырысты. Если через три дня, вот как жители говорят, опять будет издаваться этот запах, тогда какое есть решение? Менять кран надо, если будет запах. Жауаптылармен тағы байланысып көрдік. Бұл жолы телефон тұтқасы арқылы ғана тілдесуге мүмкіндік туды. Оның айтуынша тұрғындар ауызша ғана арызданып, ал жазбаша өтініштер түспеген. Егер мұндай жағдай тағы да қайталанса, біз крандарды тағы ауыстырамыз. Қалада газ жүйесі осындай құбырлар арқылы жүргізілген. Ал балалар алаңының маңында газгөлдер бар. Ол жердегі 9 метрлік шланг арқылы газ ағады. Сол уақытта қалдықтар жерге төгіліп, ол құмға сіңеді. Иіс содан шығуы мүмкін. Бұл олқылықтың орны қашан толатыны белгісіз. Осылай жалғаса берсе, қайғылы жағдай орын ала ма деп қорқат тұрғындар. Асланбек Шығыр, Сабина Балашкина, Анатолий Поляны, Көкшетау, Хабар 24.